Тұмса табиғатымен тамсандырар Баянауыл талай ақын жазушының шығармасына арқау болып, әдеби әлем суретшілерінің шабытына шабыт үстегені белгілі. Киесімен иесі бар сұлу мекен санамызда сол шығармалар арқылы таныс. Қазір сол тәңір берген құт мекенде өміріңді өрнектеп, қоныс аударуға мүмкіндік мол, еңбек бағдарламасы аясында солтүстік өңірлерге көшемін деушілерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетілмек. Павлодар облысынан келген делегат 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламаның тиімділігі турасында сөз қозғады. Жобаға қатысамын деуші отбасылардың әр мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір реттік материалдық көмек беріледі. Былтыр бұл сома көлемі 35 айлық есептік көрсеткішті құраған. Сонымен қатар бағдарламаға қатысушыларға тұрғын үйді жалдау, коммуналдық қызметтерге ақы төлеу үшін бір жыл бойы материалдық көмек көрсетіледі. Павлодар облысында халықтың саны 755 мыңды құрайды, ірі өндіріс орындары, кәсіпкерлік ауыл шаруашылық нысандарында еңбек күші жетіспейді. Былтыр аймақтан солтүстік облыстарға 114 отбасы көшкен, оның ішінде 30 жанұя осы Павлодар өңіріне қоныс аударыпты. Төрт көлі бар тұмса табиғатымен әлемге танымал Баянауылда да бос жұмыс орындары бар. Әсіресе білім, денсаулық, туризм, ауыл шаруашылығы мамандарында сұраныс жоғары. Біздің облысымыздың 437 жұмыс берушісі ұсынып отырған 2200 бос жұмыс орындарымыз бар. Жалпы айтып кеткендей, бұл ең біріншіден білім саласы, денсаулық саласы, және де ауыл шаруашылық саласының мамандары. Енді ағымдағы жылы бізде регионалдық аймақтық квота бойынша 500 қандас және еліміздің еңбек күші артық өңірлерден 2600 қоныс аударушыларды қабылдауды жоспарлаудамыз. Бүгінгі күні жалпы енді облысымызға оңтүстік өңірлерімізден жалпы 1400-ден аса адам келіп отыр. Оның ішінде 262 қандас азаматымыз және де 1155 ішкі қоныс аударушылар өңірлік квотаға кіріп, мемлекеттік қолдауға қол жеткізді. Ауданында 12 ауылдық округ, бір кент бар. Әлеуметтік сала өкілдерінің айтуынша, мұнда туризм жақсы дамыған, өндіріс орындар көп. Баспана мәселесінен де еш қиындық жоқ, дейді мамандар. Баянауыл ауданының Қаратамар ауылы деген ауылдық округі бар. Бүгінгі күнде сонда 3 үй, 6 пәтер жаңадан салынған, 4 бөлмелі, осы 85 квадрат үлкен үйлер бар. Оны саударам десе адамдарды біз қабылдап, ол жерде ең үлкен ТОО, МТС жайма деген жұмыс орны бар. Егістік, егіндік, шағындық жерлер, сондай осы көптеген бүгінгі күнде сол жерде жұмыс орны да бар. Сол себепті осы жақтың ниет білдірем деген адамдарын құшақ жая қабылдай аламыз.